қалайсыңдар жандарым? Сән қалдырмады телеріңді. Еріндерім сексуальный отыр ма? Тиктокты тастай салып кірдім ғой дейді. Жандарым су. Я мен кіргенде сразу кіріп үлгеріп қалыңдар. Үлгеріңдер. Қанша там сендерге? Алысқа кетсең де қаншама, ешқашан артыңа қарама. Айдына ханым, менің күйеуім ақша қимайды, жақсы көреді, бірақ ақшаға келгенде қатты қимайды вообще дейді. Жандар, әйел, сүйікті әйеліне ақша қимайтын ер азамат жоқ, бұл әлемде жоқ, мен сендерге айтайын. Сүйген әйеліне ақша қиып тұрады. Но бывает әйелдер ақымақтау әйелдер. Қыртым-сыртымға, андақ-мұндаққа ақша сұрайды да. Ол еркек отбасым деп, например, үй алғысы келетін шығар, мүмкін бір жетістікке жеткісі келетін шығар. Ақылай жетсе дегер сен тиындап, оның тиын қалдырмайтын болсаң да. Сен ақылды болсаң, сен дана, тартымды, күйеуің басын айналдырған сучка болсаң, ол әрине саған ақшасын қияды. Қандай көпсіңдер. Қыздар советтерін керек, өз мамандығыммен жұмыс жасамай жүрмін, зарплата аз болғасын, не істесем болады дейді. Қойындаршы я. Осы бар ғой, сізді жақсы көрем, бірақ бір қылықтарыңыз жеркенішті көрінеді, сол үшін не үшін маған важно сол міндет, ол мендегі не минус дейді. Жоқ, менің еркіндігімді жеп көресің. Еркіндігімді жеп көресің. Мен дей саламын. Керек десең, дей саламын. Болмаса қойындаршы я, дей саламын. Түрімді былай істеп. Маған вообще похуй. Мен туралы кім не ойлап қалады екен. Ал сенде қорқыныш. Сен сол ішінде, сол қорқынышыңмен өмір сүріп, мына рамкадан шықпайсың. Түсініп отырсың ба? Бұлай сөйлеу керек, бұлай күлу керек, бұлай өзіңді ұстау керек. Сондықтан да бірінші себебі осы. Менің еркіндігім сені шошытады. Екіншіден, сен өзің қатып қалған ағаш гүлсің. Менің андай қылықтарым саған ерсі, жеркенішті, андай болып көрінеді ба, слишком болып. Мен қыздар десем бітті нервім қозады да. Успокойся, девочка. Шығар, сен өзіңнің бойыңдағы тигрицаны шығар да, томарланбай. Мысалы, мен де сені көрем ғой, сен сияқты мың қатынды көрем, мен томар. Қатып қалған ағаш гүлдерді. Мен келіп айтпаймын ғой, сен жеркеніштісің деп ше. Немене қатып қалдың, албасты жұмсаршы деп айтпаймын ғой. Немене гүр-гүр етіп гүрілдеп өтсің албасы қатын деп айтпаймын ғой. Я шашыңды жинашы, ана жалбыраған шашыңды деп айтпаймын ғой. Ұйқыңнан тұршы, ояншы деп айтпаймын ғой. Ана сұрпарақ бетіңді бояш деп айтпаймын ғой, дұрыс па? У меня все четко, смотри. Қас четко, дұрыс па? Көз четко. Артық ештеңесі жоқ. Ері четко, тырнақ четко, шаш всегда четко. Төбеге түйіліп тұрса да четко тұрады. Понимаешь? Миым тиянақты, тынық, еркінді, а сенде бардак. Сосын отырасың, әрбір қаншықты көре алмай, еркіндікке шыққанда, рамкадан шығып кеткен қаншықтарды көре алмайсың. Я не знаю. Соларды осуждаешь, отырып алып. Деген даусымнан менің нәзік жандыларда эйфория деп мен отырмын мына жақта. Похуй, потому что өзімді әлі жақсы көре алмай жүрмін дейді. Молодец. Айдына ханым, как стать такой пофигисткой, как вы дейді? Живите, радуйтесь, өмір сүріңдер, жандарым. Ел дей бермеші, елге похуй. Сені бүгін ата деді, мысалы маған бір қаншық жазды, бір түрлі ярса деп ше.
мен эфирді өшірдім, ол кетті, бай мен перісті, там маңқасын ағызып, бір корейский дорамаларын көрді, армандап, қиялдап, басқа нәрсені ойлап кетті да. Всем абсолютно похую. Вот честно, всем абсолютно похую. Вот біз Тұрсынбекті жаңағы тоқалын, жаңағы қатынын обсуждать еттік. Нам на самом деле абсолютно посрать. Әркім өзін андай, вдруг мен де солай болып қалса не істеуім керек деген оймен ғана көреміз біз, достарики. Абсолютно всем похую. Тұрсынбекті да ертең ұмытады, тоқалын да, мөлдірдің киносы шығады, бүйтеді сөйтеді, енді былай жүретін шығар, оны да ұмытасыңдар, жандарым. Мені де ұмытасыңдар, арасында тиктокта деп біреу хейт жазады, соған обсуждать, оны да ұмытасыңдар. Знайте одно, всем абсолютно похую. Әр адам зациклен только на себе. Түсінесіңдер ма? Осы ер мен әйелдің психологиясын жақсы білсеңдер, осыны түсінетін едіңдер да давно. Айбай, инсайт алып. Деп отырсыңдар ма? Шынымен ғой деп ше. Шынымен, достар. Шынымен. Даже мен саған бірдеңе айтайын ба? Өсекшілер я, комментарий оқымай бер қара. Бір нәрсе айтайын. Мына сөз бекер айтылмаған. Жетістікке жеткің келсе, өзіңнен фокус вниманияны өзгеге бұрш. Мысалы да, құрбың келді. Бірдеңе деп айтып тұр. Мә, Салтанат, бүгін сондай әдемі болып тұрсың. Қош, сөйттің ба? Мә, сен мықтысың ғой, негізі тамсанамын ғой деш. Көті шелек боп бүкіл өзінің историясын, тарихын бәрін айтып береді. Керек десең, жасырын секреттерін бәрін айтып береді саған. Керек десең, жетістіктерінің кілтін ашып береді. Бәрін істейді. Не үшін? Өткен сен оны мақтадың. Не үшін? Өткен сен фокус вниманияны өзіңнен оған бұрдың да. Ал әр адам тек өзі туралы ойлайды. Әр адам эгоист. Тек өзінің семьясы, өзінің историясы, өзінің бағыты қызықты. Ал өсек бізге былай да, деп аппликация ету үшін. Біз оны бәріміз тез ұмытамыз. Дұрыс па, достар? Мен хаттың бас жағында қалып қалдым. Дұрыс па, достар? Қараш, кірдің и қаншама инсайт. Это пиздейшн education. Қазір кірдім, достар. Сұрақ қойып отырмын ғой сендерге, жауап берсеңдерші, кіре салысымен инсайт алып отырсыңдар ма? Не, лағып отырсыңдар далаға? Дұрыс дейді, бәсе сөйтіп жатсыңдар. Жоқ, дұрыс емес дейді. Так, блокайым. Менімен келіспейтіндердің бәрін блокайым, потому что сен менің адам емессің, басымда тұрма. Заблокировать. Вот көрдіңдер ме, өмір деген өте қиын емес та. Сенімен ой келіспейтін, айдалада қалып қалған, мөңкеген қатипаш кіріп қалса, айтасың сен, жарайды, дайын емессің, давай до свидания, дайындаласың, келесің түсінуге, сол кезде ғана қосамын деп жаңа кірдім дейді. Сақтайды эфир сақталама, да, вы правы, вот. 2 ай болды, босанғаныма жеңіл жаттығу айтыңызшы, жаттығу жоқ. Босана салсын, мен не істесем болады, қарнымды кетірсем бола ма, жаттығу айтыңдар, жатшы, кім, қарағым, жатшы. Кеше ғана адам шығардың ғой көтіңнен. Жоқ, не адамдар ей? Мен жігітпен сөйлессем оған ашуланып, тәкаппарланып тұрам ба, бірдеңе жалғыз еркек ол емес дегендей, қалай түзесем болады, ол мінез не дейді, құрсын жалғыз еркек ол емес дегендей, қалай түзесем болады, әйтпесе олар барын беріп тұрады дейді. Пасық көкірек. Енді талай таяқ жейсің осындай мінезіңмен, ештеңе айтпаймын. Бала босанғаннан кейін жыныстық қатынас кезінде ауа шығуы қалай? Хат жазған кезде кішкене ойларыңды бүйтіп жинасаңдаршы. Не ғой, кезінде мен ашуланғанмын қаттам. Ашуланғанмын, бірақтан ғашық болдым, сосын екеуміз 12 жыл жүрдік, сосын кейін барып 4 жылдан кейін мен бала тудым, сосын біз тұрмыстамыз, менің әпшуім тең сияқты. Я не поняла, о чем ты? Who is who, блядь? Не айтып жатсың? Адам өзі іліп келсе, кішкене сұрақты нақты, четко қойсаңдар. Жынды мына. Не дейді?
Айна ханым, сіз сияқты налегке позитивная болғым келеді, бірақ мен өлімді ойлай беремін. Қабір дегенді миыма құйып тастағам, всегда қорқып өмір сүрем, энергиям ауыр дейді. Вот осындай қатындар бар ғой, мә, қиынсыңдар. Өлем десең тасқа шалынып өле қаласың. Не істейміз енді баратын болсаң, өлетін болсаң өлесің. Пока сен тірісің. Так живи. Дұрыс па? Ойбай, шегім-ай дейді. Кеше түскен келін едім, маған ақыл айтыңызшы дейді. Ой, 2000-дан бері шықтыңдар ау жандарым. Кеше түскен келін болсаң, қандай сәбет күтесің менен, жаным, жонянам. В общем, төсекке келетін болсақ, бүйтіп аяғыңды açып, бүйтіп деп жат. Ялып, бүйтіп жат, саған жарасады. Кеше түстің сен өйткені. Сесін бүйтіп, анау ташағын тығайын деп атқан кезде. Қойнашчы, қорқамын, өте қатты қорқып тұрмын деп ше ойнат. Одан кейін барып қылмыңда еркеле. Сосын жаңағыдай әдемі осы мына еркек дегенді бар ғой, о бастан ұстамасаң кейін кетеді лағып бар ғой. Айтадың сөйт, деп алда персіп алғаннан кейін суға жұмса. Судан кейін мұздай мороженыйға жұмса. Мороженыйдан кейін ыстық бірдеңе жегің келіп тұр де. Сосын ыстық бірдеңе алып келгеннен кейін сен мені сүймейтін сияқтысың, екеуміздің тұрмыс, екеуміздің үйленгеніміз қателік сияқты ма, білмеймін, мен ойланып отырмын да қазірше. Сен мен үшін, білмеймін, андай ерініп тұрсың ғой, сен уф дедің, білмеймін, мен ондай қарым-қатынасқа недостойны сияқты вообще. Қыздығымды бердім деп ше миын сіге берсейші. Қыздығымды бердім, сен үшін әке-шешемнің үйінен кеттім деп ше. Ойбай, көтіңе кіргізіп ал, одан кейін барып айтасың. Мә, шынымен жақсы көреді екенсің. Мен шындым. Кейде үстіп, неғып кетсем, папа жаман еркелететін ғой мен, деп ше, сізге сал. Папа жаман еркелететін ғой, соған үйреніп қалғамшы. Сенің бір-екі қырың өз әкеме ұқсайды ше. Сол үшін де сені жақсы көремін. Маған сол үшін де ыдысымды жуып көмектес, шаршап тұрмын деп айтасың, болма? Әйелдің қулығы сондай, айналайын жаным. Жасай алсаң жасайсың, жасай алмайтын мөңке бастар жүреді. Еркектер зло, еркек дегенде деп жағдай өз сияқты феминный қатындарды оқып алады жүреді. Еркек деген зачем мен істеу керекпін деп ше, сосын жүресің солай. Егер сен қазірден қу болмасаң, қазірден ерке болмасаң, қазірден әйелдің бойына таралған осы қулық пен айланы қоса алмайтын болсаң, мен ондай емес, мен мінезім ондай емес деп жүретін томар болсаң, жүресің сосын өзің сігірің деп ше. Өзіміз ақша табамыз, өзіміз қырамыз, өзіміз жаямыз, өзіміз бәрін істейміз деп ше. Ну, выбор-то за тобой, дорогушечка моя, да? Выбор за тобой. Күшті дейді. Вот. Ер адамды қалай сыйлау керек? Күйеу маған мені сыйламайсың дейді. Сыйлай сашы өтіріктен. Сол сорлыларды сыйлай сашы. Жаным, қатты сыйлап атырмын деші, сыйлап атырмын. Ханем, отағысы, сіз үшін не істей аламын? Двойной проникновение нельзя. Бір тесікті болады, а еще рабочий қол бар. Тілге болмайды әлі деп ше, бірдемесе. Білмеймін, сол алдай сал. Так, күйеуімнің алдында эгамды қалай басам дейді. Бір көкірек қаншықтар бәле болды ғой шеттерінен. Қиынсыңдар, өте қиынсыңдар. Не деген адамсыңдар? Шаршаймын, сендер үшін энергиям кетіп қалады. Өте қиын адамсыңдар. Өліп отыр мына шектер. Сағын қапсыңдар ғой. Мойындасаңдар. Қанша жерден жаңағы ше, манағы дейін ше. Мені көріп, бүйтіп жақсы көріп, дұрыс айтады осы қаншық деп келе жатсаң да, тиктоктан бір хейт көріп қалсаң, дұрыс айтасыңдар. Мен де саны жек көрем деп 200-леніп, бүйтіп жазып, бүйтіп жазсаң да, хейтерларды қолдап. Мені кірсең бір жаның жай табады ғой, өтіріктеш. Қашанға шын жүресің, мойындай сал албастай. Сен уже мені жақсы көресің өліп. Көрдің ба, сенің өзің ғашық маған, ойлашы.
еркегім қалай жақсы көреді. Осы қылықтарымды ғой елдер өздері істей алмайды, сосын жыны келіп маған ұрпақ деп жазады. Өзім ақ ырбаңдап жүре беремін. Қатты сағындым ше сізді дейді. О жындарым. Жақсы көремін дейді. Сағындық қой, ойбай, ғашықпыз ғой дейді. Туылған күніңізді Қызылордада жасау жоспарыңызда бар ма? Әй, жыл сайын дауыс береміз. Қай қала ұтады? Все честно вот. Қай қала ұтады, сол қалада жасаймыз. Күйеуіммен постельде басқа еркекті елестету нормально ма? Басқа жігіттерді көрсем қозып, күйеуімде төсекте от, өзімде от, но мне всегда мало дейді. Ой, бұған мало, әйтеуір. Білмеймін, бір сорым болдық қой осы, бір-біріміз таппайтын. Біреуіне мало, біреуіне вообще не до этого ше. Бүйтіп екеуің керісінше болып қосылып аласыңдар ғой. Мін саған мало, бірақ байың тормызда, томарда. А сен қышынып тұрсың, деп ше, тағы деп. Міне ләззаттың байы жүр. Ләззат өзі томар, төсекке деген желаниясы ешқашан ашылмайды оның ше, абастатын. Бірақ байы өліп тұр. Таңнан кешке дейін деп тұр ғой. Осы сендер бар ғой, либидосы жоғары, төмен болып, неғып қосылмайсыңдар, я твою душулар, адамды қорлап, сорлап. Жоқ, рас қой. Төмен қосылсын. Либидосы төмен, төсекті қаламайтын еркекпен төсекті қаламайтын әйел қосылсын. Сосын жатсын караван газетін алып оқып. Так. Африканың астанасы. Жан. Әй, жан дейм, бері қар. Африканы тұра тұршы, мен өзімдікін шешім. Үстіп, жатыңдаршы, үстіп. Я твою душулар. Құтырғандар қосылсын. Таңнан кешке дейін жұлмалап бір-бірлеріңді. Рас қой. Не дейді? Честно, плачу уже от смеха, дейді. Жандарым. Молепуля, еркек туралы айтыңызшы. Молепуля кім? Нема Айко? Молепуля, шолепуля дей бермей жаза берші, кәдімгі қазақтың қарапайым жалпақ тілімен ше. Сөзімен отырғызып тұрғызатын еркектер туралы айтыңызшы, деп ше. Сөйтіп бастай берсейші, байым деген мындағы андақ деп ше. Не болды ал? Не ар емес, не бер емес. Манипулек, ақша, это не так деп ше. Откуда мы знаем, что ты хочешь? Не қылдейді? Өмір сүруге желанияны ашасыз ғой дейді. Айна ханым, менің байым қолына ақша түссе ставка құртады, сол үшін өзгеруім сол үшін өзгеруім керек па? Кет десем кетпейді, ажыраспайды, қалай құтыламын дейді. Мына салют атылып еді, не айтқанын түсінбедім ше. Осындай салют атылса кезінде салют деуші едік, қазір бар ғой, нервыңыз андай бүйтіп тұрады ғой, сорлы бәлелер деп. Түнгі 12-де салют атама, адам деген балаларды әрең ұйықтатқанда, яп твою душулар деп ше отырамыз. Кезінде үстіп, терезеден бүйтіп шығып, әй, танаш, деп бақырып атыратын қатындар түсінбеуші едік бала кезімізде. Старая карга деп ше, өзіміз сондай болдық ше. Әрең ұйықтатамыз да отырамыз. Бүкіл әлемді аңдып. Қашан кірді? Қазір кірдім, блядь. Сол ғой дейді. Сквирт дейм, неге мән бермей. Қойындаршы, сендер жасамай қойындар сол сквирт дегенді. Не дейді? Соңғы кездері ұрыс көп болып кетті. Садик төле десем,
қаяққа кетті мына хат. Төре десем мен де ауыспайды деп маған бұлданып, жынданып, сенен не пайда, жұмысынан шық дейді. О, сорлы. Сен ше, ол сорлы еркекке бүйтсейші, байыңа, то есть. Садик төре, демей. Жоқ, қыздар неге түсінбейсіңдер, блядь. Неге сендер бойларыңдағы бар қасиетті қолданбайсыңдар? Не деген сендерде бітпейтін көкіректік ол? Айтсайш, садик төлей алмай жатырмын жан деп айтсайш, бірақ қақтан айтасың сен. О, баста алдына түсіп алған қанша соң кетші саған советім өтпейді, бірақ. Қалай ертерек бөлек шығуға болады? Бөлек шыққан кезде қате баштан сушкеге курсымды ал. Айна ханым менің байым қолына ақша түссе ставка құртады. Сол үшін өзгеру керек па дейді. Ну, если он игроман, если ол қоймайым десе, ойлану керек қой уже давно. Игроман мен өмір ме деп. Егер қоям деп тырысып жүрсе, шанс бер. Айтыңызшы, блин, совет дейді. Тестостерон көп әйел разбор жасаймын дегеніңіз едіңіз ғой. Үлгермей жатыр қой сол. Күнде жұмыс, күнде анау. Айдош, әйелмен болғым келеді, ол нормама. Ойбай, куни хочу. Сондай қыздар бір-біріне куни істеп жатқан видео көріп кайфую. Ту, Маржан. Ойла, Маржан. Үлгі тұтар келінчек едің ғой, неғып үйттің сен, Маржан? Неғып үйтіп атсың, Маржан? Ят болады ғой, құрсын. Жоқ, елдің сөзіне мән берме, бітпе деген саған айтылмайды екен, саған арнамаған. Сен мән бер, я. Жынды оқпағансың, Маржан? Мақұл ал, Маржан. Допустим, сен салтанатты кездестірдің. Сен сияқты, өзің сияқты қатынды. Сөйлеріңді шешіп бір-біріңді жалайсыңдар ма? Несесіңдер қалай қышынып кетесіңдер? Қалай, блядь, қандырасыңдар? Саматтықпен ба? Не айтып отырсың, Маржан? Еркектің тілі тұрғанда не қыласың? Женский тіл білмеймін, қоздыра ма? Қалай өз? Лесбиянка емес па? Лесбиянка болып тұр ғой сол. Либо би. Неге именно салтанат? Салтанат, қанымды ішпеш, я. Сен туралы біреу айтып тұр ма? Сен мөңке бас соған бармайсың да ғой? Үніңді өшірші. Жалмаң етіп атып шығыпты ғой. Неге салтанат деп атсың? Сен салтанатсың, не жазайды, лесбиянка болатын салтанатсың ба? Сен салтанат, ондай салтанат емессің, айналайын. Сен салтанаттың Қайрат деген байы бар, 5 баласы бар. Деп жүрген салтанатсың ғой сен. Сені біреу шақырды ма? Просто айтты ғой, пример келтіріп, жынды бір. Неге салтанат деп атып шығыпты ғой. Шын сияқты өз. Маржан, жекеге шықшы дейді. Айтты ғой, лесбиянкалар өздері бір-бірін тауып алады. Минет жасау дұрыс па дейді. Сен жасама құрсын. Лоқсып, құсып сол жерде. Не қыларсың? Керек жоқ. Осы дұрыс па дейтіндерден қорқамшы. Минет жасаудың ережелері бар ма не? Жын сияқты аза. Өзің байың. Жасасаң, жасансаң ғой. Күйеуім бетіме бітірейінші дейді. Нормально ма дейді. Нормально, тоса сал, бір тоса сал бетіңді, ничего страшного. Бітіп қоясың. Бека, тұра. Мұрдың ішіне кіріп кетпесін, Бека. Айтшы, ескертші, шығатын кезде көзім жұмбалайын, Бека, деп ше, бүйтіп отыр. Бека, жүрегім дүрсілдеп тұр, қорқа батырмын. Просто бетіме ешкім бітірмеген ғой, деп ше. Деп отса. Бека, не деп атсың, қорқынышты болып баратсың, бір жерің ауырып тұрған жоқ па, деп ше. Үніңді өшір, деп бетіңді дөйін қыз. Қорқа батыр, тұншығып
қалатын сияқтымын ше. Болдың ба бека деп ше. Албас. Болмаса бітірткізбе. Да? Ой, мыналарды әйтеуір домалап күліп отыр. Күйеуім никак көне жасамайды ғой дейді. Жасамаса ұйықтатып қой. Ұйықтатып қой да. Жан, бірінші параграфты ашшы де. Деген кезде ампылда деді. Фрик еткізіп ше. Язычоктармен сыйбап өтсеш. 2-3 рет өзі-ақ парақтап кетер. Деп ше. Деп ше. Өліп баратыр 2600, 3000 вообще. Ой, обожают қой, бұндай әңгіме келген кезде. Ой, обожают. Оля. 2600 тұр. Скриншотта қойшы бүйтіп. Тұр. Так, не қыл дейді. Өлдім ғой күлкіден дейді. Сол күліп алыңдар. Пока сендер күліп атқан кезде мен скриншот жасап жатыр ғой, қыздарым, білем ғой. Арасында пысықтар бар. Что вы посоветуете тем, кто только вступил в брак дейді. Айттық қой, жаңағыны айттым ғой. Адема болып тұрс дейді. Секске вообще желание жоқ, қайтып көтереді либидоны дейді. Нема, Динара? Қалай сен секске желаниең болмайды? Фотоға аватарка қойып қойғасын, байыңмен, балашағымен, деп ше. Қасыңда еркегің бар емес па? Жұмыртқасын просто так бүйтіп салып бүйтіп қоймай, ойнасай бүйтіп тұрғыз, жатқыз, тұрғыз. А потом вся такая, ой, ана тұрған сайын қозасың, өзің емшектің ұшын уқалайсың. Нұрбек, бері қарашы, Нұрбек дейсің. Нұрбек саған қарап тұрсың, емшектің ұшын уқалап жатырсың. Нұрбек, қозып жатырсың ба дейсің. Ол қарап тұрады, сенің либидоң өсіп жатыр, потому что сен ойнап жатырсың. Төсек деген қызықты ойын болу керек, сценариймен. Конечно, ондай төсектен қозасың, Нұрбек. Мені накажи сегодня дейсің. Конечно, ондай төсек қызық. Вот сенің төсегің қызық емес, да? Бұтты ашып, персеміз ба? Как будто жуып келейін, Сенде жуын ше, жуын, деп ше. Андай примитивный, андай понятный төсек, да? Ішің пысып кетеді. Не, одан өзің қозбайсың. Не, анау қозбайды, да? Сұрақ қоюға қорқып қалды ғой біразы дейді. Қорқпаңдар, я. Неменесіне қорқасыңдар? Еміз өлемін ғой, сүт шығып кетіп жатыр. Сүтпен ат бетін. Жоқ, неге бұндайсыңдар? Либо сауасың ба? Сенде екі вариант. Либо сорасың, либо сауып сорасың. Жоқ, если серьезно, негізі ағып кетсе де сүтің, там, я не знаю, ауа шығып кетсе де, бүйтіп кетсе де, төсекте қысылудың керегі жоқ. Тоңқайған кезде көтіңнің тесігі айғарадай ашық тұру керек, көрініп тұру керек. Потому что это возбуждает. Язычоктарың бәрі, изгиб, прогиб бәрші. Одан неменеге аласыңдар? Түсіріп атсыңдар ма? Түсірмесеңдер айтыңдар. Так, Айдош ханым, жігітім Қытайға кетіп
сағынып жүрмін, прям кайф қосылатын едім омен дейді. Қалай қате жазасыңдар жандарым ау. Айна ханым, күнде жұмыс, үй жұмыс, жақсы жігітпен қай жерден танысамыз? Әдемі адамды көрген кезде қалай намек тастауға болады? Танысу. Жас қыздар қылықты бойжеткен алыңдаршы. Бұл жерде былай айтып оны жеткізе алмайсың. Сабақ қылып өту керексіңдер. Менің котогумдың 22-сі дейді. Кім? 0001 ешак екесің, таза бар ғой. Яп твою душу. 22 сантиметр десең, любой қатын, 22 сантиметр ма деп сен дайректінде жазады деп ойлайсың ба? Хуисху, братан. Зайвал. Сен 22 сантиметр нахуй ешкім керек жоқ. Егер сен кейінің болмаса, астында машинаң болмаса, жұмысың болмаса, пачол нахуй, да? 22 сантиметр деп жазудың қажеті жоқ. Қай заманда өмір сүріп жатсың? Жынды оқып қалғансың ба? Мысалы менің кискам сырты 7 сантиметр, тесігі 3, ширинасы 1/1 деп жазып жіберсем, сені қоздырама, далбайыпсың ба, жындысың ба или жазып жіберсем, менің кискам өте мокрый, сырты бірақ бұлар кішкене нелеу ғой, бүйтсең бірақ қозады. Өздерімен тең көріп тұр ғой албастылар бізді. Біз ондайға қозбаймыз. 001. Бізге былай жазсам қосып қалуымыз мүмкін. Әйел адамды әрдайым құрметтеп, сыйлай білу керек қой. Мен мысалы бөлек тұрамын. 3 көлігім бар, жеке бизнестарым бар, шетел аралаймын, спортзалдамын, потому что просто для здоровья. То есть өзімнің денемді әдемі сау қылып ұстау үшін. Бойым 1,80 десең, біз уже это возбуждает. Это другое дело, блядь. Но когда вы пишете 22 сантиметр, сен далбайыпсың. Өзіңмен бізді салыстырма. Біз басқашамыз. Жынды таза. Сендер қатындар ойлайсыңдар ғой, еркек біз сияқты ойлайды деп ше. Сол сияқты көп еркектерді сөйтіп ойлайды. Қатындар мен сияқты ойлайды деп ше. Менікі 22 сантиметр деп ше. Дал ойып та, просто біз білмейді да біздің психологиямыз ше. Менікі 22 сантиметр. Оның ойынша біз бүйту керекпіз. Оля, Макс, 22 мане. Квартира жалдап қойдым. Суточный. Есентай мол жақта. Так отсосу деп. Сенің ойыңша біз сөйтіп айту керекпіз ба? Жындышы. Есік жабыңдаршы, вы меня отвлекаете. Өзі әрең кіргенде жылдап. Шабыттан тұрған кезде адам шабыттан тұртпасаңдар, есік жабыңдаршы мен есігімді. Елден қашып кухняға келсек, шектер қыпты. Ухаживать етіп жүрген жігітім немене дейді, отдалился. Хотя все шло нормально и было взаимно. В чем может быть проблема? Отношениядан еш нәрсе шықпаған соң, көңілім қалған дейді, но сөздеріне сенбеймін дейді. Отношениядан дым шықпаған соң көңілім қалды дей ма? Просто саған айтып тұр, расшифровка. Сігіліп түсші маржан деп тұр да, примерно. Маған қызық емес сенімен. Сені жалығып кеттім, потому что сен мені қатты жақсы көріп тұрсың. Маған ондай қызық емес. Я охотник, я люблю охотиться. Когда девушка меня не любит, хочется влюбляться. То есть хочется влюбить ее в себя. А сен неинтересныйсың, сен қызық емессің. Потому что сенің үшпіршің әпшуің уже ашықта дайын. Кіретін кезде, шығатын кезде. А маған ол адреналин бермейді. Тестостеронымды көтермейді. Либидомды жоғарлатпайды. Өзімді еркек сезінбеймін. Поэтому маған қызық емессің сен деп тұр. Поэтому таста кім? Гордость бар болатын болса,
жігіт андай жазбай жүрма, жігіт звондамай жүрма, артыңнан жүгірмей ма, пошел нахуй ғой, болды ғой. Тасташ құрсын. Мен түсінбеймін сондай сорын қыздар жігіттің артынан жүгіріп ойланып, еще ғашық болып деп. Басың істемей ма сен? Құдақ көп қой. 18-22 там қоңыр, ақ, сары, піштірілген, піштірілмеген, қоңыр, қара, дорбасы үлкен, дорбасы кіші, жүн тектес, жүні жоқ, да? Олар өте көп, жандарым. Өте көп. Шынымен. Ойланыңдар осы сөзім. Шынымен, олар өте көп. Қайтадан домалап жатыр шектер адым. Пока күліп алыңдар, мен ерім бояп алайын, хочу. Мына жағы кетіп қалған жақта тұрды. Сочный болып тұрсын да. Ага. Не дейді? Күйеуіме минет жасадым 4 рет, бірақ күйеуіме ұнамады. Болды қой, маған ұнамады деді. Ол неден болу, мен сіздерге бірдеңе айтайыншы, блядь, заебал. Қазір выключу комментарий, бір-бірлерінің өсегін өліп баратсыңдар тыңдап. Күйеуім ұнамады деп айтты, 4 рет минет жасадым, ұнамады деп айтты. Блядь, далбойып қаншықсыңдар бар ғой, қара, мынау головка. Тәшақтың басы өте эрогенный болады. Өте чувствительный болады на головкасы. Өте чувствительный. Осы головка кірген кезде кайфует. Особенно бір қысып қалған кезде общумен, допустим, бүйтіп қалған кезде, басқа позаны, положениені ауыстырған кезде. Мынау өте чувствительный еркектерде. А когда сен оны шершавый, да? Язычок, язычок деп мой шершавый тіліңмен, да? Деп, сүйетін болсаң, оның ана миына деген мама мынандай жарқын сезім беріледі ғой. Кайфует он кайфует, понимаешь? Түсінесің ме? А еще тамаққа қарай деп ше, тіліңмен на небо ауыз тамаққа қарай сәл жіберіп қысып қалсаң, ол вообще басы кетеді. Ебать деп. Не үшін? Өйткені тағы айтам, головкасы чувствительный болады. Өте чувствительный. Ал енді сұраққа оралайық. Мен 4 рет минет жасадым, байым ұнамайды деп айтты дейді. Енді қара, бірінші себеп, мына бытовухамен жүріп төсекке былш ете қалады, ана халат, палат, сасыған май, сондай бір түрлі қатын болып төсекке атып ұшып кіресің, терінің өзі не возбуждает, да, допустим, келесің да, еще ебедейсіз, әдеп бір түрлі нәрселер істейсің, ше. Это не возбуждает, это не... Мен қалай істедім? То есть ойнап келіп, деп қалдым. Уздичкасынан деп ойнадым. Өзімде еще сучка, да? Ұнап тұрма. Депші, ыстық суық ауа жіберіп, бірінші сразу головкасына көшпей, былай, қиғашынан, былай, да? Істеп жатырмын, он возбуждается, он предвкушение, вау, что это, депші? То есть, бүйтіп алып келем, да? Хап, өткізіп, деп сорған кезде, да? Ол басқа минет, жаным. Сені деген минетің емес, ол басқа, бұл искусство, да?
вот осындай мини түрлерін, төсек техникаларын негізі да осылай мен ашып айтамын тек курсымда. Мына мен енді бір кішкене түсінікті болу үшін кішкене айтып өттім да. Вообще осы суббота қалмай қатысып үлгеріп қалып, потом айтып жүрме маған деп. Бәрі бірде мына жерде қанша қаласаң да ашып көрсете алмайсың да. Мен достаточно көп нәрсе айттым бүгін. Включаю комментарий. Түсініңдер ғой, иә? Комментарий қостым. Төсек деген ол искусство ғой. Ол сенің бытовой өмірің сияқты үйреніп кеткен, қайталанып кеткен, ескіріп кеткен болмау керек та. Қызық болу керек та. Қалай тіліңіз күшті жұмыс жасайды дейді. Не дейді? Малипулятор еркек тұр. Сен айналып кеп енді манипулятор дедің ба? Жаңа манипулек деп жазың. Енді маляр дедің ба? Қыздар, жондарым. Дұрыстап жазыңдар, е. Ят қой мынау деген. Жігітіңе жазсаң масқара, көтін ашып күледі ғой. Не жазып жатыр деп. Жас қыздар сауатты болыңдар, айналайындар. Болмай жатса TD-ді қосып алыңдар. Чат GPT-ға жазыңдар. Ойбай, масқара, ят мынау. Сауаттарыңды ашыңдар, оқыңдар. Өзі сауатсыз еркек көрсек, аттонымызды ала қашамыз, айналайындар. Сауатсызын деп ше, уже не возбуждает ондай еркек. Ойлаш, сол сияқты сауатсыз қызды көрген еркекте қашады ғой. Мә, қалай тіліңізді осылай қозғалтасыз, бұл да өнер екен ғой, мә дейді. Ну, конечно, өнер. Бывший муж любит со мной секс, но сойтись не хочу, уже заебалась таким отношениями дейді. Е ары емес, е бері емес. Что делать дейді? Ну, ты же развелась. В чем проблема? Ты развелась. Сен өзің жазып тұрсың, я развелась деп. Ну, все. Мен проблема көріп тұрған жоқ мына жақтан. Или бывший күйеуің сұраса әдет бойынша беріп қоятын әдетің бар ма? Қатыра дей. Неге маған тек секс предлагают дейді. О, осы жерде комментарий өшіріп айтайыншы. Жас қыздар құлақтарың алтын сырға, блядь, развратный бір андай вижнякпен жүресіңдер. Қалай ол, не ол дейтін болсаң. Жас қыздар ол кейбір. Деп сторис салатын ше. Шлюханский флиртымен. Блядь, это пиздец нахуй. Честно. Сөйтеді жазады, отырады. Айна ханым, неге маған солай предлагают? Тек қана солай. Блядь, қойшы. Или болмаса флиртовать етуді үйретсең, прямой точ-точ қайталайды ғой, блядь. Кішкене өзіңнен қоссайшы бір нәрсені. Точ-точ қайталағанда да бір ужасно, бір жараспайтын бір нәрселер істейсіңдер ғой. Ебе дейсіз да, енді ебе дейсіз. Деп ше, күйлеп жүрген қатын құсып. Қыздарға айтам да, жас қыздар, сендерге айтып отырмын. Мен қатын емеспін деп ренж қылмаңдар, вообще деймін да, болашақ қатынсыңдар ғой. Вот. Флиртовать еткен кезде де, өзіңді ұстаған кезде де, сөйлескен кезде де. Можно же әдемі қылықтарыңды шығаруға. Біреулер болады, жігіт деп сылдырлап күлсең, ұнатады десе, қайта. Мен сол дөңгелектерімді
қыстыққа ауыстырған ғой десе. Қойшы, қыстыққа ма? Блядь, ну да, не күлкілісі бар. Жоқ, просто бір нәрсе есіне түсіп кетті, далаға қуып отырасыңдар. Сол үшін айналайын жандарым.